Әзірге тұлғасы анықталмаған әйелдің мәйіті Алматының Жетісу ауданында орналасқан солтүстік айналым көшесі бойымен ағатын өзеннің ішінде анықталды. Әйелдің жансыз денесі төтенше жағдайлар бойынша департамент қызметкерлерінің көмегімен жағалауға алып шығарылды. Соның арасында оқиға орын қарау барысында жедел тергеу тобы зорлықтың белгілерін анықтаған жоқ. Қалай болғанда да әйел адамның өлім мәйіті сот медициналық сараптамаға жіберілді. Ал аудандық ішкі істер басқармасы криминалды полиция бөлімінің қызметкерлері мәйіттің кімге тиесілі екендігін және аталған жәйттің анық-қанығын анықтауға кірісіп кетті. Адам өліміне апарған мына жол көлік оқиғасы 21 сағат 35 минутте Алматының Ауысу ауданында тіркелді. Әкімшілік полиция басқармасы кезекшілік бөлімінің қызметкерлерінің берген мәліметтеріне сәйкес Honda маркалы көліктің 33 жастағы жүргізушісі Райымбек даңғылымен шығыс бағытқа қарай қозғалыс жасап, Яссауи көшесінің батыс жақ бетінде жолды белгіленбеген жерден кесіп өткен 53 жастағы жүргінші ер адамды қағып кеткен. Жол апаты салдарынан жаяу жүргінші оқиға орнында жан тапсырды. Аталмыш факті бойынша анықтау басқармасында сот алды өндірістік шаралар басталып кетті. Тиісті сараптамалар тағайындалды. Жиырма бір жастағы ер адам бірқатар пәтер ұрлығын жасады деген күдік туғызып отыр. Қазір тәртіп сақшыларының мәліметінше қылмыстық жолмен оңай байып кетемін деген ойын жүзеге асыру мақсатында күдіктінің кінәсі бөтеннің баспаналарына заңсыз кірудің бес дерегіне қатыстылығына дәлелденді. Не қалай байқамай кіріп кеттіңіз, мас болдыңыз ба? Жоқ, сау болдым. Ақша керек болды маған. Есіктен кірдіңіз ба? Терезеден. Ұсталған ер адамның Алматының шетінде бой көтерген базарлардың бірінде жұмыс істейтіні белгілі. Бұған дейін қылмыстық жауапкершілікке тартылмаған. Енді кезекте тергеу оған бөтеннің мүлік ұрлығы бойынша бір емес бірнеше айып тағып отыр. Алматыда ірі жүк көлігі Ремизовка ықшамауданындағы Арайлы көшесінде орын алған жол апаты нәтижесінде бүйіріне қарай аударылып түсті. Хова маркалы жүк көлігі ауыл көшесімен солтүстікке қарай келе жатып тізгінге ие болмай оң жағымен арықтың ішіне түсіп кеткен. Соның нәтижесінде бетон араластырғыш көлік құралы тұрғын кешенінің қоршауын қағып кеткен. Сәттілікке орай жол апатында зардап шеккен адам жоқ, бірақ көліктің ішіндегі бетонның бәрі жолдың ортасына құйылып түсті. Ал мына жол көлік оқиғасы Алматының Медеу ауданында тіркелді. Мәлім болғандай, онда Құлжа күре жолымен шығыс жаққа қарай бағыт ұстаған мына Тойотаның жүргізушісі зардап шекті. Жол апаты куәгерлерінің айтулары бойынша шетел көлігі қарама-қарсы бағыттағы жолға шығып, жол белгісін қағып кеткен, артынша ағашқа келіп соғылды. Әртүрлі деңгейдегі жарақаттармен жүргізушіні ақ халаттылар облыстық клиникалық ауруханаға алып кеткен. Көлікті басқару кезінде жүргізушісінің көзі ілініп кетуі мүмкін деген болжам бар. Жолдан тиістеме жерлерде өтпе. Жолдан бағдаршамның тек жасыл түсіне өт. Жүргізушінің сені көріп, тоқтағанына көзіңді жеткіз. Жаяу жүргінші өткелінде мұқият бол. Жүргізушінің сені көріп, тоқтағанына көзіңді жеткіз. Апатсыз орталық Азия. Балаларыңды, өзіңді, үйіңді қорға. Алматы қаласының ішкі істер департаменті жедел басқару орталығының мәліметі бойынша өткен тәулікте қалада 180 қылмыс пен оқиғалар тіркелді. Оның 91-і ізі суытпай жатып ашылды. Атап айтқанда бір зорлау, 2 тонау, 124 өзгенің мүлкін ұрлау, 8 бұзақылық. Қала бойынша 16 жол көлік оқиғасы тіркелді. 2 адам қаза болып, тағы 14-і жарақаттанды.